Қызылжар СК футбол клубы кезекті 3 ұпайды еншіледі. Жерлестеріміз мамырдың 19 күні 1-ші лиганың 7-ші туры аясында түзде астаналық Бәйтерекке қарсы кездесу өткізді. Аутсайдермен өткен матчта 1-ші таймда жанкүйерлердің өкінішіне қарай гол соғылмады. Ал келесі бөлігінде 53-ші минутта жартылай қорғаушы Сергей Строков елордалықтарды қапы қалдырып, өз командасын алға шығарды. Бұған жауап 77-ші минутта келді. Гол авторы Максим Глаченко. Дегенмен де кездесудің нүктесін қызылжарлықтар қойды. Қосылған уақыттың 2-ші минутында елордалықтар тәртіп бұзып, төреші 11 метрлі ғайып доғын белгіледі. Бұл нүктеден Сергей Строков мүлк етпей дубль автор атанды. Сонымен қатар өз командасына жеңісті сыйлады. Қоржынға кезекті 3 ұпай салынғаннан кейін жерлестеріміз 14 ұпаймен турнирлік кестеде көш бастады. Қызылжар СК командасының кезекті ойыны Қарасай стадионында мамырдың 25-сі күні өтеді. Онда жерлестеріміз Қазақстан Республикасы кубогының ширек финал аясында ел чемпионы Астананы қабылдайды. Матч кешкі сағат 18:00-де басталады. Кіру тегін.